Менің өмірімнің ең ауыр құпиясы. Мен Данияр, 34 жастамын. Қостанай облысы, Лисаковскіден 30 шақырым жердегі шағын ауылда тұрамын. Колхозда тракторшы болып істеймін, жалақым орташа, әйелім Айгүл екеуміз 9 жыл біргеміз, екі ұлымыз бар, үлкені 8-де, кішісі 4-те. Үйіміз ескі, бірақ жылы. Өмірім қарапайым еді. Таңертең егістікке, кешке үйге, жазда малға көмектесеміз, қыста қар күрейміз. Бірақ 2023 жылдың қазанынан бері жүрегімде өшпейтін жара бар. Оны ешкімге айтқан жоқпын. Тіпті түнде ұйықтамай жатқанда да өзіммен өзім сөйлесемін. Ағам Нұрбол менен 24 жас үлкен, 58-де. Ол да осы ауылда зейнеткер, бірақ қолынан іс келеді, шаруа қожалығында жұмыс істейді. Соңғы жылдары денсаулығы нашарлады, қысымы секіреді, арқасы қақсайды, түнде ұйықтай алмайды, дәрі ішеді. Жеңгем Гүлмира апай 50 жаста. Ауылдың ортасындағы Арман дүкенінде сатушы. Ол әлі күнге дейін әдемі әйел, бойы 165, толықтау, бірақ пропорциялы, қара шашы беліне дейін, күлімсірегенде бетіндегі шұңқыршалары көрінеді. Даусы жұмсақ, иісі әлі күнге дейін мұрныма кіріп тұрады, самал, азғантай тер иісі аралас. Балалар үлкен, бөлек тұрады. Үйде ағам екеуі ғана. Бірде ағамның Беларусь тракторы бұзылды. Мен көмектесуге бардым. Күн бойы мотордың астында жаттық. Кешке ағам шаршап сағат 9-да ұйықтап кетті. Жеңгем маған кешкі ас әзірледі. Қуырдақ, салат, ыстық нан. Бірге отырдық. Үй тыныш, тек пештің гүрілі естіледі. Ол шай құйып тұрып, бір кезде маған қарап, тыныш дауыспен айтты. Ағаң енді қартайып барады, Данияр, денесі әлсіз, түнде ұйықтай алмайды. Біздің өмірімізден ештеңе қалмады. Мен үндемедім. Ол жалғастырды. Ал маған жас иіс керек. Жас еркектің иісі, тері, күші, құмарлығы. Сен сияқты жас иіс. Сол сөз жүрегімді тесіп өтті. Мен оған қарадым. Көздері жасқа толып, ерні дірілдеп тұр. Мен қолын ұстадым. Ол қарсылық көрсетпеді. Біз ас үйде тұрғанда ерніміз түйісті, алғашқы сүйіс ұзақ әрі ыстық болды. Оның ерні жұмсақ, тілін маған берді. Мен мойнын иіскедім, әйелдік иіс, азғантай тер аралас. Қолым оның беліне түсті, толық, жұмсақ. Ағам ұйықтап жатқан бөлмеден алыс, қонақ бөлмеде болдық. Жеңгем шамды өшірді. Киімдерін шешкенде толықша денесі күндей жарқырап тұрды. 50 жастағы әйелдің денесі, кеудесі салбырап қалған, бірақ әлі толық әрі жұмсақ, құрсағы аздап шыңы, бірақ белі бар, жамбасынан ұстағанда. Мен оған асықпай ернімді тигіздім. Осыны ұзақ уақыт аңсап өттім ғой, ешкім істемеген мені, деп сыбырлады. Даусын шығармау үшін жастықты аузымен басып жатты. Кейін құшақтасып жаттық. Ол басын кеудеме қойып, «Сен мені қайта тірілттің, Данияр, рахмет». Содан кейін әр 7-10 күн сайын кездесетін болдық. Кейде күндіз ағам базарға немесе көрші ауылға кетсе, біз үйде қаламыз. Жазда ауылдың сыртындағы ескі шөптікке бардық. Күн батқан соң жұлдызды аспан астында қол ұстасып жаттық, сол түні де естен кетпес болды мен үшін. 2024 жылдың жазында ағам шипажайға емделуге кетті 10 күн. Сол уақытта жеңгем маған күнде келді, солай тәтті күндер жалғаса берді. Бірде әйелім Айгүл күдіктене бастады. Неге күнде ауылға бара бересің? Телефонды неге дауыссыз режимге қоясың, деп сұрады. Мен ағамның тракторын жөндеп жатырмын, ештеңе естілмейді деп шығарып салдым. Бірақ ол сенбеді. Бір күні кешке ауылға бардым. Мен жеңгемді диванға жатқызып, түсінен кіргенде есік ашылып кетті. Ағам тұр екен. Бізді көрді. Бір секунд үнсіздік. Сосын ағам жүрегі ұстап еденге жата кетті. Жедел жәрдем келді. Ауруханада 2 апта жатты. Дәрігерлер жүрек талмасы, стресс деді. Ол шыққан соң үйде сөйлеспеді. Мені көргенде көзін алады. Жеңгем жылады, маған қоңырау шалмады. Әйелім бәрін білді. Телефондағы хабарламаларды оқып қойған. Үлкен реніш болды. Ол ажырасу туралы айтты. Ақыры балалар үшін қалдық, бірақ арамыз суыды. Ол мені қасына жақындатпайды. Қазір 2026 жыл, қаңтар. Ауылға бармаймын. Ағам тірі, бірақ бізбен сөйлеспейді. Жеңгем дүкенде істейді. Көшеде кездестірсем, көзіміз түйісіп, бас изейміз. Хабарласпаймыз. Түнде ұйықтай алмаймын. Жеңгемнің иісі, дауысы, денесі ойымда. Маған жас иіс керек деген сөзі құлағымда тұрады. Оның тәтті сөздеріне мас болған күндерімді әлі ұмыта алар емеспін, бірақ мен шын өкінемін. Отбасымды, ағамды жараладым. Бірақ сол 1,5 жыл өмірімдегі ең қатты сезімдер болды.